Қайырлы күн, достар! Бүгін сіздерге iHerb сайтынан заказ беруді және тіркелуді көрсететін боламын. Осындай пайдалы ақпараттарды жіберіп алмас үшін менің арнама тіркеліп өтіңіздер. Ең алдымен осындай iHerb деген сайт болады, осыны жүктеп аламыз. Егер сізде Play Market болса, яғни телефоныңыз Android болса, Play Markеттен жүктеп аласыз немесе Apple Store'дан жүктеп аласыз, iPhone болса. Осындай iHerb деген сайт болады, кіреміз. Бұл жерден сіз витаминдерді және косметика, сондай көптеген заттарды заказ беруге болады, глютенсіз заттарды, сонымен қатар көптеген витаминдерді, көп заказ беретін заттар. Бұл американдық бренд, яғни iHerb деген. Бұл жерден сіз заказ берген заттарыңыз тікелей Америкадан келеді. Сонымен қатар бұл жерде көптеген заттарға скидкалар болады, жеңілдіктер болады. Және товарды, егер сіз затыңыз 20 000 теңгеден жоғары болса, үйіңізге дейін доставка тегін болатын болады. Енді міне, сайтты аштық. Ашқан соң осы жерде «Войти и создать аккаунт» деген тұр, осыны басамыз. Басқан соң мына жерге телефон номеріңізді немесе электронный почтаңызды жазасыз. Осы жерден мен, мысалға, мына жерге телефон номерімді жазамын. «Продолжить» батырмасын басамыз. Мына жерге пароль қоясыз, ұмытып қалмайтындай. Сізге осы жазған телефон номеріңізге код келеді, соны енгізетін боласыз. Осы жерден мына жерге галочкаға осындай батырма басамыз, «Принять» етеміз. Өзіңіз білесіз, «Окей» деп қоямыз. Міне, осылай тіркеліп аласыз, оңай тіркелу. Енді бізге өзімізге керекті витаминдерді заказ беріп көрсетейін. Мысалға, қандай витамин заказ бергіңіз келеді? Мынандай коллаген заказ бересіз. Осыны көресіз. Затты көргеннен кейін, міне, «Добавить в корзину» деп тұр, осы батырманы басамын, «Корзина» деймін. Осы менде корзинада сақталатын болады. Бұның бағасы, мысалға, 8737 теңге. Мына жерде бізде былай төмен түссеңіз, «Скидки и акция» деген бар. Осы жерден қарайсыз. Мысалға, мынау акциялардың нелері, промокодтары. Осы жерден промокодтарды қарап аласыз. Қай промокод сізге сәйкес келеді, соны копировать етіп алып, корзинадағы заттарыңызға мына жерде «Промокод» деген тұрады, осы жерге промокодты енгізетін боласыз. Мысалға, менде қазір 8000-ға зат алып тұрмын ғой. Егер 20 000-ға жеткізетін болсам, маған доставка тегін болады. Сол үшін 20 000-ға жеткізген жақсы. Мен, мысалға, тағы да витаминдер алып көрсетейін. Осылай өзіңізге ұнаған витаминдерді или БАДтарды немесе өзіңізге керекті заттарды алатын боласыз. Йод аламын, мысалға, немесе тағы не алуға болады? Өзіңізге керекті заттарды қарап алатын боласыз. Бұлардың бәрі сізге тікелей Америкадан жеткізілетін болады. Жеткізу уақыты бір апта немесе 10 күннің аралығы, әр кезде әртүрлі болып келеді. Мына жерден қарасаңыз болады: пищевые добавки или товар для души, гигиена, красота, дом, тағы көптеген заттар бар. Осылай қарай бересіз. Мысалға, глютенсіз заттарды қарап көрейік. Егер сіз диета ұстап жүрген болсаңыз Немесе өзіңізге керекті витаминдерді алғыңыз келсе, осы жерден қарай аласыз. Мысалы, магнийді корзина деп қояйын. Менде қазір 13 мыңға болып тұр заттарым. Айтпақшы, достар, мынау өте күшті не, бальзам для губ деген. Осыны да алуға болады. Төрт штук қазір жоқ екен, сегіз штук бар екен наличиеде. 2000 добавить корзину дейміз, корзинаға сақтаймыз. Тағы да бізге не керек? Іздей бересіз, мына жерге поискқа жазып, іздеп ала бересіз керек заттарыңызды. Мысалы, мынаны қоса салайын. Менде мына жерде 23 мыңға зат болып тұр. Енді осы жерден мына төменгі жағында бізде не бар? Скидка и акции деген бар. Осы бөлімге қараймыз. Сосын біз, мысалға, мына копировать етіп көрейік мына кодтарды. Корзинаға кіреміз, промокод деген жерге жаңағы копировать етіліп алғанды ставить етеміз. Енді осы алған заттарымызды қалай өзінің бағасынан арзан алуға болатынын көрсететін боламын. Осы жерден мынау төменгі жағындағы адамның суреті тұр ғой, осы батырманы басамыз. Басқан соң мына жерде «Скидки и акции» деген батырма болады, соны басамыз. Бізге мынау все акции тоғыз болып тұр. Бізге рекомендовать етілетіні осылар. Мынау Gold 100 деген бар и тағы да қандай мынау. Егер сіз осы жерден көресіз осы заттарды, міне, осы жерден заттарды алатын болсаңыз, жаңағы промокод болады, өзінің скидкалары болады, сонымен әжептәуір скидкада алатын боласыз. Осылай толығымен танысып шығасыз, қалай сізге ұсынып жатыр, қандай скидкалар болады, осы жерден көруге болады заттарды. Сонымен қатар сіз ең бірінші рет осы сайттан заказ беретін болсаңыз, яғни предложение арқылы, сізге бірінші заказға 20% скидка жасайды. Осы кодты копировать етіп аламын. Мысалға, тағы осындай нелер бар, осылардың барлығын толық көріп шықсаңыз болады. Мысалға, получить новый заказ, первый заказ 20% немесе жаңағы бар бізде, осы екеуінің біреуін аласыз. Копировать еттік, мына жерге вставить етеміз. Енді «Оформить заказ» дегенді басамыз. Басқан соң бізде осындай бет ашылады. Осы жерді толығымен толтырып шығатын боламыз. Мысалы, мына жерге аты жөніңізді жазасыз. Өзі көрсетіл, аты жазылып тұр. Қалаңызды, жаңағы регион таңдайсыз, почтаңыздың индексін, өзіңізге жақын телефон номеріңізді жазасыз. Мына жерге «Доставка» деген мынаны басып қоямыз соңында. Сосын мына жерден таңдайсыз үйіңізге дейін немесе мына жерге сіз нені қалай аласыз, жаңағы келген заттарыңызды, MX доставкамен ба или немесе мынамен ба, Әлемтатпен ба, осы екеуінің біреуін таңдайтын боласыз. Мысалы, продолжить етемін. Еткеннен кейін іздейміз. Тараз деймін мен. MX Тараз деген шығып тұр. Осыны таңдаймын. Бізге осы жерге келетін болады. Енді таможня нені көрсететін боламыз. Мына жерге аты жөніңізді, фамилияңызды, телефон номеріңізді жазасыз, толығымен толтырып шығатын боласыз. Егер сізге бұл не ұнамайтын болса, изменить етесіз доставкаңызды. Осылай толтырып шығып, осылай толтыратын боласыз осы жерде доставканың түрін. Содан соң заказды аяқтайсыз. Аяқтаған соң күтесіз доставкаңызды, яғни осы берген витаминдеріңізді немесе басқа да заттарыңызды. Сонымен сіз осылай заказ беруді үйренетін боласыз. Осы және пайдалы ақпараттарды жіберіп алмас үшін менің каналыма тіркеліп, лайк басып өтіңіздер. Түсінбеген жерлеріңіз болса, комментарийға жаза кетіңіздер.